Саламатсыңдар ма оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы реляциялық деректер базасы бастапқы кілт. Microsoft Access реляциялық деректер базасын басқару жүйесі. Реляциялық деректер базасының моделін 1970 жылы американдық математик Эдвард Кот ұсынған. Реляциялық деректер базасының моделінде қарым-қатынас түсінігі жатады, яғни ағылшынша relation сөзінен келіп шыққан. Эдвард Кот бұл терминді кесте ұғымының синонимы ретінде енгізді. Бұл жерде қарым-қатынас белгілі бір нысанға бағытталған. Нысан атрибуттар жиынтығымен сипатталады, ал атрибуттар мәндермен сипатталады. Кестенің бағаны атрибутқа сәйкес келсе, кесте қатарын кортеж деп атайды. Реляциялық деректер базасындағы кестелерді реляциялық кестелер деп атайды. Қарапайым екі өлшемді кестелер реляциялық деректер базасына мысал бола алады. Деректер базасында екі өлшемді кестенің жолдары жазбалар, бағандары өрістер деп аталады. Деректер базасында кестелерде әрбір жол жазба, ал жазба бірнеше өрістерге бөлінеді. Олар деректер базасын құру, деректер базасының құрылымын өзгерту, форма құру. Реляциялық модель берілген деректер кесте түрінде топтастырылған ең қарапайым модель. Реляциялық кестелер екі өлшемді кестені білдіреді, ал күрделі ақпараттық процестерді құру кезінде өзара байланысқан кестелердің жиынтығын құрайды. Көптеген деректер базасы кестелік құрылымда болады. Кестелік құрылымда берілгендердің адрестері жол мен бағананың қиылысуымен анықталады. Кестелерді жобалау кезінде олардың құрылымдарын алдымен қағазда жасаған ыңғайлы. Кестедегі әрбір өріс оның тақырыбына сәйкес болатын жеке деректерден тұрады. Әртүрлі кестедегі деректерді байланыстыру үшін әрбір кестеде әрбір жазбаның өзіндік жеке мәнін бере алатын өріс не өрістер жиынтығы болуы тиіс. Мұндай өріс не өрістер жиынтығын бастапқы кілт деп атайды. Енді экранда көріп тұрғаныңыздай оқушы кестесі берілген. ID және аты. Бұл кестенің атрибуты. 1, 2, 3, Арман, Сауле, Марат деген кестенің кортежі боп есептеледі. ID кестеде бастапқы кілт ролін атқарады. Әрбір кестеде бірнеше компонент болады. Атрибут – бағана атауы. Мысалы, ID және ат – аты атрибуттар болады. Оқушы кестесінде екі атрибут бар. Кортеж – бір қатардағы ақпарат. Кестеде үш кортеж бар. 1 Арман, 2 Сәуле, 3 Марат. Егер оқушылар, біз аты өрісінен кейін тағы бір өріс қоссақ, мысалы, фамилиясы деп тағы бір өріс қосатын болсақ, онда кестеде үш атрибут болып есептеледі. Үш атрибут болып есептеледі. Енді практикалық тапсырманы орындап көрейік. Біз Access программасында қарапайым тұтынушы реляциялық кестесін құрамыз. Бұл үшін біз Access программасыны іске қосамыз. Access программасында бірінші мәлімет жазбақшымыз, соң үшін біз пустая база данных шаблонын таңдаймыз. Мәліметтер базасыға, өз файлымызға атау береміз. Мысалы, мен жазам 789 деп. Жазған файлымды қай жерде сақтау керектігін көрсетем. Негізінде рабочий столда сақтауға болмайды файлды табу оңай болу үшін мен өз файлымды рабочий столда сақтайым. Создать батырмасын басамыз. Бізде Access программасының терезесі ашылды. Енді код өрісін өзі бойынша қалдырып, шелкнете для добавления өрісінде краткий текст мәнін таңдаймыз. Поля 1 деген шықты. Енді осыны тағы краткий текст, тағы краткий текст. Бізге 3 өріс қажет. Практикалық тапсырманы орындау үшін бізге 3 өріс қажет болады. Бірінші, тұтынушы коды. Поля 1 дегенге біз тұтынушы коды сөзін жазуымыз керек. Белгішені басамыз. Тышқандың оң жағын басып, переименовать поле. Дегенде поля 1 қара түске боялады. Жазамыз. Тұтынушы коды.
Осы амалды екінші өріс, үшінші өріске де орындаймыз. Бізде сонда осы амалдарды орындағандан кейін бізде дәл экрандағыдай кесте дайын болады. Енді оқушылар сабағымызды қорытындылау үшін сендерге бірнеше тапсырмалар беріледі. Бірінші тапсырма – реляциялық деректер базасының басты компоненті реляциялық кесте. Кесте қандай өрістерден тұрады? Атрибут және кілік деген не? Екінші тапсырма – төменде берілген оқушы кестесінде қай атрибут бастапқы кілік бола алады? Аты – бола ма әлде тегі? Оқушы кестесі тұр экранда. Осы оқушы кестесінде бастапқы кілт қайсы болады? Аты, тегі, қайбір или ID. Пән кестесінде бастапқы кілт қайсы? Пән кестесінен бастапқы кілтті табамыз. Айдос Зиятбек қандай сабақтар оқыды? Екі кестеден пайдаланамыз. Физикадан қай оқушы 5 алды? Бұдан да екі кестеден пайдаланамыз. Қай оқушы әлі баға алған жоқ? Сабақ түсінікті болса, сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.